Болашақта жаңа технологияларға негізделген цифрлы экономиканың дамуы адам еңбегінің өнімділігін арттырады. Мамандар 2022 жылға қарай әлемдік экономикадағы бұл саланың үлесі 60%-дан асады деп отыр. Қытай 2015 жылдан бері Made in China 2025 бағдарламасын жүзеге асырып келеді. Мақсаты жаңа технологиялардың көмегімен әлем фабрикасы деңгейін сақтап қалу. Бағдарлама жүзеге асатын болса, өндірістің барлық саласы дамып, Қытай инновацияның орталығына айналуы тиіс. Қазір Қытайдың өмірі басқа. Бұрын халықтың тұрмыс деңгейі төмен, жұмыс күші арзан болғандықтан мұнда шетелдің инвестициялары ағылатын. Қытай осы арқылы өндірістің көлемін ұлғайтып, арзан тауарларын экспорттап әлемнің екінші экономикасына айналды. Бұл кезең артта қалып барады. Қазір мұнда тұрмыс жақсарып, жұрттың жалақысы да, білімі де өсті. Есесіне өндірістің шығын артып, экономиканың дамуы бәсеңдеп қалды. Ал 5 жылдық даму жоспары бұл проблеманы толық шеше алмайды. Сондықтан Қытайға өндірісті цифрландыру қажет болды. Бірінші кезең 2015-2020 жылдары цифрлық технологияны өндірістік салаға енгізу, сапалы тауар шығару. Цифрландыру заманауи өндірістік революцияның негізгі қозғаушы күші. Қытай бизнес үшін 5G технологиясын енгізіп жатыр. Бұл технология негізінен кәсіпорындармен бизнес үшін аса қажет. Оның көмегі арқылы көлемді мәліметтермен жұмыс істеуге болады. Бұл өз кезегінде экономиканың дамуына ықпал етеді. Ақпараттық индустрияда жедел дамиды. Осы мәліметтер арқылы Қытай экономикасына оңды өзгерістер келеді. Ендігі мақсатымыз қызмет көрсету салалары мен өндірістің жағдайын жақсарту. Сарапшылардың айтуынша, байланыстың 5-ші буыны әсіресе кәсіпорын мен өнеркәсіп саласына үлкен серпін әкеледі. Мәселен, өздігінен жүретін автомашина үшін ақпаратты көз ашып жұмғанша қабылдау мүмкіндік ашылады. Сондықтан Қытайдағы цифрландыру 5G технологиясымен одан әрі қарқын алмақ. Биыл жыл ортасында нарыққа байланыстың 5-ші буын жүйесін қабылдайтын электроникалар шыға бастайды. Бұл туралы өндіріс және ақпараттық технологиялар министрі Мяу Вэй мәлімдеді. Біз болашақта барлық жолдардың бойына цифрлы жүйелерді орнатып ақпараттандыру үшін қолға аламыз. Мәселен, көшедегі бағдаршамдар қызыл, жасыл және сары түстерді ғана көрсетіп қоймай, 5G сигналын тарататын болады. Ал көліктегі құрылғылар осы сигналдарды қабылдайды. Біз автокөлікті, жолдарды және адамдарды біріктіретін ортақ желі құрмақпыз. 2022 жылға қарай Бейжіңдегі барлық инфрақұрылымдар 5G жүйесімен қамтылады. Сонымен бірге өндіріс саласында ұлттық инновация орталықтарын құруды жалғастыра береді. Әсіресе кәсіпорындарда инновациялық технологиялар құрып, өндіріс, оқу орындары және зерттеу орталықтары арасындағы байланысты арттыра түспек. Нұрбек Бекен, Жансый, хабар 24, Бейжіңнен.